Көжектайға қош келдің! Көжектаймен бірге жануарлардың балаларымен танысайық. Аюдың баласы қонжық. Қоянның баласы көжек. Үйректің баласы балапан. Кірпінің баласы кірпі. Арыстанның баласы абадан. Жолбарыстың баласы теңбілше. Қасқырдың баласы бөлтірік. Жылқының баласы құлын. Иттің баласы күшік. Қойдың төлі қозы. Ешкінің төлі лақ. Мысықтың баласы марғау. Сиырдың төлі бұзау.